Өңірде мемлекеттік мекемелердегі компьютерлердің 71%-дан астамы ескірген. Яғни 225 ақпараттық құрылғы қызмет көрсету барысында қиындық тудырады. Сол себепті олардың материалды техникалық базасын күшейтуді қарастырып, компьютерлердің соңғы үлгідегі нұсқасын алу қажет. Бұл туралы Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істері агенттігінің Атырау облысы бойынша департаментінде өткен жиында айтылды. Бұдан өзге отырыста дін саласында атқарылған жұмыстар сөз болып, ауыл шаруашылығы саласы мамандарының көрсеткен қызметтері кеңінен талқыланды. Айта кетейік, басқосуға ведомствоаралық жұмыс тобының мүшелерінен бөлек аудан әкімдері, аппарат басшылары және облыстық басқарма басшылары мен орталық атқарушы органдардың мамандары Zoom платформасы арқылы қатысты. Әрине, қазіргі таңда мемлекеттік көрсетілетін қызметтің барлығы ақпараттық жүйелер арқылы көрсетіледі. Бұл компьютерлердің ескі болуы немесе өзінің оперативный память жадысы аз болуының салдарынан оны көтере алмайды. Соның салдарынан мемлекеттік қызметтердің кешігуі болады. Осылайша мемлекеттік көрсетілетін қызметтер сапалары төмендейді. Осы сапасын арттыру және азаматтардың мемлекеттік қызметке деген қолжетімділігін арттыру мақсатында осы компьютерлер бірден бір алып беруіміз қажетпіз. Ведомстволық жұмыс тобының отырысында қаралған мәселелер агенттікке ұсыныс болып жолданады. Осы мәселелер бүгінгі таңда агенттікпен қаралып, өз қолдауын тауып, қызметтер жаңа жетілдіру бағытында жұмыстар жүргізілуде.